Қазір осы жастарменен сөйлесіп жүрген кезде бір нәрсені қатты байқаймын. Әсіресе ата-аналармен қарым-қатынаста кейде бір насихаттан ба жоқ, жағдай сондай ма, бір анаға деген әйтеуір бір ілтипаттар көп айтылып жатыр қоғамда. Енді анасына гүл сыйлап жатады, анасына телефон шалып жатады. Енді ана қанша дегенмен балаға жақын ғой. Бірақ бір лайықты әкелерге деген бір қарым-қатынас артта қалып бара жатқан сияқты. Енді әкенің де ішінде қатыгезі, қаталы, Құдай сақтасын, ұрсатыны, боқтайтыны, ұратыны бар ғой енді. Мен ондай әкелер туралы айтып отырған жоқпын. Жақсы әкелер туралы айтып отырмын. Себебі Құранды қарасаң да, хадисті қарасаң да, ана айтылған жерде әке де айтылып отыр. Әке шешенің ризашылығы Алланың ризашылығы деп айтылып жатыр. Әкеге де барынша ілтипат көрсетіп, әкеге де барынша жүрегін жұмсартатын қарым-қатынас жасауға міндеттіміз перзенттер. Себебі дүниеге перзент екі адамның қатысымен келеді, ол ана, ол әке. Әрине, бала кезінде, жас кезінде, сәби кезінде бала анаға көбірек жақын болады. Бірақ есейе келе, енді бір ұрып кеткен, шайтан азғырып, теріс жолға түсіп кеткен әке болмаса, негізінен әке қамқорлық жасайды, әке қауіпсіздікті ұйымдастырады. Сондықтан біз әкеге деген құрметті де орнына қойып жүруіміз керек. Себебі ол біреуі оң қанаты, біреуі сол қанатымыз.